Сирияның Дейр-аз-Зор аймағында қарулы топтардың шабуылынан 4 ресейлік әскери қаза тауып, тағы 3-ші жарақат алды. Бұл туралы Ресейдің қорғаныс министрлігі мәлімдеді. Бірақ оқиғаның дәл қай кезде болғаны айтылған жоқ. Қарулы топтар түн ортасында үкіметтің зеңбірекшілер жасағына шабуыл жасап, ондағы ресейлік көмекшілер көз жұмған. Алайда Лондондағы сириялық үкіметтік емес ұйымның хабарлауынша, шабуылдан 2 емес, 9 ресейлік пен 26 сириялық сарбаз ажал құшқан. Шабуылды Ирак және Левант лаңкестік ұйымының содырлары осы апта жүзеге асырған. Айта кетейік, Ресейдің Сириядағы әскери операциясы 2015 жылдың күзінде басталды. Ресей билігі оған тек әуе күштер ғана қатысып жатқанын айтады, бірақ қорғаныс министрлігі бұл елде арнайы топтардың да әрекет етіп жатқанын растады. Ал ресми дерекке сүйенсек, сол уақыттан бері 90-нан астам ресейлік сарбаз көз жұмған екен.